Армардақ тағайын қадырменді авто сүйер қауым Барыс автошоу жалғасуда сіздермен бірге мен Олжа Соқас. Бүгін бізде жеке шолуда Lexus 470-ші, дәлірек айтқанда LX 470, бұл өз заманның нағыз патшасы, жол талғамайтын көліктердің арасындағы ең шоқтығы биік көліктердің бірі. Шолуды бастаймыз, талдауды жасаймыз, кеттік. Toyota мен Lexus дәл қазақтарға арналғандай. Біздің ұлтымыз бұл көлікті қатты жақсы көреді. Себебі бұл көліктер өте сенімді. Мынау бізде 470-ші Lexus, жылы 2007. Жалпы бұл рестайл, байқасаңыздар. Рестайлдар 2003-тен бастап, 2007-ге дейін шыға бастады. Артынша 570-ші Lexus-тар басталды. Егер сіз мен сияқты 30 жасқа қадам аттаған жігіт болсаңыз, әрине осындай джиптар мандайсыз. Себебі отбасылық жағдайда, балаларды арбер тасығанға, тау тасқа, барып кәуап пісіргенге, ауылға бар кегенге таптырмайтын көлік. Білем, қазіргі таңда 570-ші Lexus-тар өте қымбат, қол жетімсіз. Сондықтан альтернатива ретінде дәл осы көлікті сатып алуға кеңес беретінем. Қазіргі таңда бұның бағасы 8,5-9 миллион теңге, бірақ әрине ол көліктің өз жағдайына байланысты. Бұрынғы иелері оны қалай айдаған, қалай күткен. Соған байланысты, қазір мен мына көліктің плюс-минустарын айта кетейін. Алдымен капотты ашып, мұнда не бар екенін түсіндірсем. 2 УЗ жәнім әшейін мотор. Мына қозғалтқышты өлтіру мүмкін емес. Тура осындай моторлар бізде Land Cruiser-де 100-де қойылған Lexus-тер әлі тірі. Мынандай Lexus әлі де табылады. Базарға келсеңіздер де, сайттардан қарасаңыздар да. Сондықтан әлі де мүмкіндік бар бұндай көліктерді алуға. Осы көліктің иесінің айтуынша, мынау Америкада шығарылған және зауыттан шыққалы бері 96 000 миль жүрді. Толық комплектация бізде, мынаның ішінде бәрі бар. Электроника жағынан айтамда, сондықтан бұл айтпақшы limited edition деген, бұл шектеулі серия деген сөз. Яғни бұндай көліктер аса көп шыққан жоқ. Жүргізу адамдарға ләззат сыйлайды. Газды жай ғана басқан кезде бұның сұрапыл мінезі аңғарылады. Капоттың астында бізде 275 аттың күші бар. Сондықтан бұда жын деген жетеді. Қазатын көліктердің бірі ғой, былайша айтқанда. Бірақ бұл жарысу үшін немесе біреуге бір нәрсені дәлелдеу үшін арналған көлік емес. Бұл өмірден ләззат алу үшін. Қалада жүрген кезде комфортты сезіну үшін және қаланың сыртында еш қиналмай, жеңіл желпі кедергілерді еңсеру үшін арналған. Мінекей қазірді газды басып алса, мінекей күші бірден сезіледі. Қанша дегенмен, достар, көлік жаңа емес, ескі. Кузов бойынша бұл көліктердің көбінесе кететін жерлері мына алдыңғы жағы. Капоттың алдына тас тиеді, құм тиеді, сол кезде алдыңғы бояуы ұшып кетеді. Және Lexus-тың антикоррозиясы сәл нашарлау. Көп жүрген көліктер, мысалы 250, 300, 400 мың жүрген LX 470-тер, олар шіріп кеткен көбісі. Әсіресе жаңа айтқан аркалар, ал мына көлік бізде енді дыңдай. LX 470-тердің VIN коды алдыңғы арканың астында орналасқан ең тат басатын жерде. Сондықтан көлікті сатып алған кезде өте абай болыңыздар. Көлікті тексеретін, бақылайтын адамдар осыған мән береді. Себебі бұл көліктерді кезінде қатты ұрлаған, жиі ұрлаған, осы VIN код ауыстырылған ба, жоқ па, соған қатты мән береді бақылаушылар. Так, салон бойынша айтатын болсақ, рестайлға дейінгі нұсқада ағаштары қызыл түсті болатын, сарғыш қызыл түсті. Ал кейінгі шыққандарында 2006-2007-лерде бізде қара түсті салон және қара түсті ағаш. Бұл да өзінің премиумдық
сегментке жататынын билдиртеді. Салонда электронды құралғылар өте көп, сондықтан болашақта кездесетін проблемаларда сізді күтіп тұруы мүмкін. Білесіздер, ешқандай мәңгілік көліктер болмайды, Lexus тасынады түптің түбінде. Сол кезде дайын болыңыздар, біраз ақша шығаруға. Достар, шасси туралы айта кетейін. Бұл жерде бізде мықты Lancheron рамасы бар. Артында бөлінбейтін мост, алдында торсион системасы. Және ең ұтымды түсі, бұл жерде ось аралық дифференциал бұғаттайтын системасы бар. Көлік өз бағасына неге сай деп айтам? Себебі қазіргі таңда осы 8-9 миллионға да кереметте опцияларды ұсынатын көліктер кемде кем. Сондықтан бұл көлікті алуға болады. Достар, бүгінге шолуымыз осындай болды. Қысқа да нұсқа Lexus туралы біраз мағлұмат бердім деп ойлаймын. Біздің арнамызға жазылып, лайктарыңызды баса жүріңіздер. Әрқашан Олжас деген қара балаларыңызды қолдаңыздар.